Эх, қандай керемет ойын осы. Ах. Енді не сасам ба там? Мына жерде бір бос орын бар екен де. Ах. Қандай күшті ойын. Ой, ойнай жатсың ба? На. Иә, ани олд. Э, құтты болып, әлі ойнайсың ба не ойынды? Ө, бала екенсің ғой әлі, ой-ой. Достар, дәл осы қазір көрген скетчтің оқиға сізге жиза болып көрінсе, лайк басып кетіңіздер. Және де арнаға тіркеліңіздер. Соңғы кезде осы YouTube-та кейбір адамдар комментарияда маған «Сен үлкен болып ойын ойнауға ұялмайсың ба» деп жазатын болыпты. Менің жауабым әрине жоқ. Қашаннан бастап ойындар тек балдар үшін жасалыпты. Иә, достар, бүгінгі видеода біз кейбір адамдардың ойындар туралы, қате түсінігі туралы айтатын боламыз. Сіздермен бірге баяғыша мен Нұрлан Қаламов, ал кеттік. Былай қарасаңыздар, қазір 21-ші ғасыр. Технология заманы дамып келе жатыр. Компьютерлік ойындар адам өмірінде қызықты және маңызды заттардың бірі болып келе жатыр деп те айтуға болады. Компьютерлік ойындар арқылы киберспорт дамып келе жатыр. Киберспорт қазіргі уақытта потенциалы бар спорттың бір түріне жатады. Ол арқылы көптеген адамдар, геймерлер өздерінің ойын скиллін, қабілетін көрсетіп, неше түрлі шайқастарға қатысып, орын алып ақша таба алады. Бұның бәрі әрине жаңалық емес. Бұл видео ойынды тек балдар ойнайды деген оймен ойлайтын адамдарға жасалған. Көріп тұрғаныңыздай, достар, қазіргі заманда ойын ойнау дейтін жай ғана уақыт кетіру емес. Бұл арқылы ақша тауып жатқандар да бар. Және де ойындар арқылы неше түрлі қазір мәліметтер алуға болады. Мысалы, тарихқа қатысы бар ойындар түрлері болады. Солардың бірі бұл Rome Total ойыны. Бұл ойында сіздер Римнің тарихы туралы және тағы да басқа елдердің тарихы туралы біршама мәліметтер біле аласыздар. Бұл ойындар шын тарихтан алынып, адамдарға сол кездің заманын сезіндіру үшін жасалады. Бұл ойынды шынымен де қызық және пайдалы ойын деп атауға болады. Тағы да мысалға алатын болсақ, бұлар шутер ойындар. Call of Duty немесе Battlefield. Бұл ойындар тағы да тарихтан алынған. Ұлы Отан соғысы туралы біршама мәліметтер. Бұл соғыстың қалай адамдарды өзгерткені туралы, қалай бұл соғыс әлемді өзгерткені туралы сіздер мәлімет ала тұра, сол кездің бір бөлігі болып, ойнау арқылы соғысты сезіне аласыз. Бұл шынымен де жас балдарға тарихты үйретудің ең жақсы тиімді тәсілі деп есептеймін. Сіздер білесіздер, қазіргі уақытта көптеген балдар кітап оқысы келмейді, соның кесінен тарихты білмейді. Ал осындай ойындар арқылы адамдар өздері байқамай тұрып тарихты меңгеріп алады. Сол үшін тағы да бір рет айтып қояйын, достар. Ойындар ешқашан балдар үшін жасалмайды. Көріп тұрғаныңыздай, ойындардан да біршама пайдалы заттар алуға болады. Иә, келісем, әдейі балдар үшін жасалатын ойындар бар, иә. Бірақ барлық ойындарды тек балдар үшін жасайды деп айтуға болмайды. Ал Америка, Японияда және басқа да елдерде ойындар бұл көңіл көтерудің, демалудың бір түріне жатады. Ол елдерде ойындарда үлкен ағалар, апалар, әртүрлі жастың адамдары ойнайды және сонымен қызығады. Америкада әр жыл сайын үлкен конференциялар өтеді. Ол конференцияларда әр жыл сайын шығып жатқан жаңа ойындардың презентациясы көрсетіледі. Трейлер, геймплей және де ең қызығы, сол конференцияға ойындарды қарауға келетіндердің көбісі бұл үлкен адамдар. Ешқандай школьниктер емес, ешқандай балдар емес, ал кәдімгі отбасы бар үлкен адамдар. Олар үшін жаңа ойынның презентациясы бұл қызықты және маңызды көрініс. Ал біздердің адамдар үшін әрине олай емес. Өйткені бізде үлкен адамдар ойындар тек қана балалар үшін жасалады деп ойлайды. Және олардың балалары ойын ойнаса, ойындарды тек балдар ойнайды деп дұрыс емес түсінікті балаға қалыптастырады. Әрине, күн сайын 40 сағат ойнап, басқа ештеңемен айналыспасаң, ойындар шынымен де жаман шығар. Бірақ арасында демалғың келсе, көңіл күйіңді көтергің келсе, өзіне демалыс жариялағың келсе, ойын ойнаудың ешқандай жамандығы жоқ шығар деп ойлаймын. Мен тек айтқым келіп тұрғаны, ойындарды тек қана балдар ойнайды деп есептеудің керегі жоқ. Мен ойымша, достар, 2018 жыл бұл қалып қойған көзқарас. Достар, ескі стереотиптарды ұмытыңыздар. Сіздермен бірге болған Нұрлан Қаламов. Сау болыңыздар.